Барлықтарыңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге үй жағдайында дайындалатын ененің тілі, яғни тещин языкты дайындап көрсетемін. Ең бастысы, бұл процесте бізде ешқандай да қуырмаймыз, духовкада пісіреміз. Алдын ала жақсылап жуылған қызанақ пен баклажанды жұқа етіп турап аламыз. Сосын соусын дайындаймыз. Кептірілген базилик, қара бұрыш және де күнбағыс майын немесе оливковое маслоны қолдансаңыздар болады. Езілген чеснокты, яғни сарымсақты жақсылап езіп аламын, барлығын араластырамын. Дәміне қарай тұз салуды ұмытпаңыздар. Біздің соусымыз осымен дайын. Енді противенді дайындаймыз. Алдын ала пергамент қағазын майлап аламыз. Ең бірінші кезекте баялдыны, яғни баклажанды кезекпен орналастырып шығамыз. Екінші, үстіне соусты жақсылап жағып шығамыз. Үшінші кезекте бетіне қызанақты, яғни помидорды жақсылап қойып, пеште 200 градуста 10 минутқа қойып аламыз. 10 минуттан кейін шығарып, үстіне моцарелла немесе сулугуни ірімшігін қойып, тағы да 2 минутқа пешке қойып аламыз. Бұл салат қуырылған баклажанды салаттан ешқандай айырмашылығы жоқ. Ең бастысы өте дәмді болып шығады. Дайындап көріңіздер.